жуалда бастауыш сыныпқа мектеп әлі күнге дейін көмір жағады балалардың біліміне алаңдаған атаналар аналар тозығы жеткен ғимаратта жақсы білім алудың өзі екі дейді ауылда құрылыс аяқталған су жаңа мектеп бола тұра оқушылар шы жылдары тұрғызылған үйде оқу оқып отыр ауылдағы ағайын арманымыз балаларға жаңа білім ордасы берілсе дейді ауданға арнайы барып мектептің жағдайын өз көзімен көріп қайттым сізде көріңіз қос ғимараттан тұратын Ақтаста ауылындағы аядай ағарту ошағы осы сыртқы сылағы сыпырылып шамғыр жауса төбесінен су сорғалайды күрделі жөндеу көрмегелді көп жылдың жүзі болған көрінеді Нөмір 31-ші мектеп 80-ші жылдарға дейін жеке үй болып кейінен ағарту ошағын айналған. Мұнда 4 сұнтта не бәрі 13 оқышы оқиды. Тұрғындар ескі ғимараттың әбден тозығы жеткен қазір апатты жағдайда тұрдайды. Мәселенің шешілме келе жатқанына 10 жылдың жүзі болған. Төбеге төбежге шық болсаңыз, шебірін үстіне күлен күтөсіп Бұрынғы ескі тәмбілар, бұл мектеп аварийный состояние мен келін болып түскен уақытта менің айттым ғой келін болып түскенде осы мектептер бар еді сонда менің балаларым оқыған ең кішкентай балам мін осылар оқып бітірді ғой енді немерелерім оқып жатыр табиғаттың досы мінезіне төтеп бере алмаған мектептің төбелерін осындай тек ақ парақпен жауып қоюға мәжбүр ал бастауыш мектептегі барлық төрт кабинетте осындай ошақтар орналасқан кезекпен тұтатып көмірдің көмегімен жылынатын пештер жөнде жылуды да бермейді дейді жұрт көмір жағып жылынатын мектептің пеші жамбай бықсығасын кабинеттің іші түтіндейтін көрінеді сондықтан арасында есік керезен ашып қоюға мәжбүр екен әр класта бір бір ошақ бар олар жақсы жанбайды қазіргін білесіздер көмірлер жақсы емес жақсы жылымайды қанша жағып атады, бірақ жылымайды кейде не қандай түтінде шығады есікті ашып бықсып неғыып жатады міні міне балдарымыз жақсы мектепте оқысын дейміз арманымыз осы ал ауылдықтар айтқан су жаңа мектеп осы өткен жылы бой көтерсе де әлі бостыр. кәсіпкер 72 миллион теңгеге соғып аукцион арқылы аудандық білім бөліміне сатпақ болған алайда атқамінерлер кәсіпкер тиісті құжаттарын өткізуде кешігіп қалғандықтан былтыр берілмеді дейді енді қаржының тең жартысын төлеп беру үшін министрлікке хат жолдапты ол мектептің жаңа құрылыс мектебі басталған былтырғы оқу жылында жеке кәсіпкердің есебінен яғни оны біз енді құжаттамасын барлығын облыстық акиматқа өткіздік яғни елу пайыз облыстық акиматтан қолдау тапса біз ол мектепті алып береміз ол мектепке жуалы ауданының әкімдігі ақтастыдағы ағайынның мұңы болған мәселені биыл тамызда толықтай шешпек Шоспарлары жүзеге асса балалар қыркүйектен бастап жаңа оқу ордада білім алады шерхан абзалұлы жамбыл ньюс жуалы ауданынан